Енді жахан жаңалықтарынан Пәкістанның Карачи порты қаласында толассыз нөсер мен дүлей дауыл ойран салды. Табиғаттың тосы мінезінен шаһардың 5 тұрғыны қазы тапты. Кейбір аудандар электр жарығынан ажыратылып, көшелерді көлкіген су басқан. Осыған байланысты жергілікті билік мектептер мен мемлекеттік мекемелердегі жұмысты тоқтатты. Ал синоптиктер болжамы бойынша шелектеп қойған жаңбыр әлі 3 күн бойы толас таппайды. Жалпы Пәкістанда маусым мен қыркүйек айларының арасы жылда жауын шашынды болады. Жағдайды бақылауда ұстау мүмкін болмай қалды. Барлық жерді су алып жатыр. Көшелер көл болған. Автокөліктер суда қалып жатыр. Ал билік тиісті шаралар жасаудың орнына қол қусырып қарап отыр.